Ипподром Қызанақта көкпар несі, сайысы болып жатыр. Қазір Россия менен Турция екеуінің арасындағы сайыс. Ал осы бірінші бөлімінде Россия жаңағы шабандоздары алда келе жатыр. 5-0. 5-5-0. Ага. Сейчас вторая часть начинается, да? Енді қазір екінші бөлімі басталады. Енді ол екінші бөлімінде Турция алға басатын шығар деп ойлаймын, білмеймін. Қараймыз ғой енді. Оны бір Алла біледі. Біз бір айта береміз не болатынын. Ну, бірақ Россияда астрахандық қазақтар алға басып жатыр енді. Да. Со всех регионов собрали Иә. Всех самых сильных казахов, которые умеют играть в Иә. көкпар. И Асылы қазақтар ғой енді да, бәрі. Қай елде де болса, көкпардың атасы қазақтар ғой енді. Да, наша национальная игра. Алға! Удачи. Көкпаршылар! Удачи всем. Удачи! Алға бас!